Кәлпі ауылының орталық көшесін сыпырып жүрген мұн адамдарды әлеуметтік қамсыздандыру бөлімі жіберген. Олар жұмыссыз ретінде еңбек биржасында тіркелген. Айтуларынша, таңғы 8-ден кешкі 6-ға дейін ауылды көріктендіреді. Көрмейсіз бе? Сыпырып жатырмыз, жинап жатырмыз, краскілеп жатырмыз, ақтап жатырмыз. Біздің қолымызға берген жұмысты жасап жатырмыз. Жұмысшылар айына 40 мың теңге жалақы алатынын айтады. Ал аптаның соңында сенбілікке шығады екен. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевты келеді деп күткендеріне бір ай болған. Көше тазалығы қаша салып жатыр. Содан кейін мына көшенің жолын жасап жатыр. Бұл президент болатын не кісіге сол кісі үшін жасап жатыр ғой дер. Сол кісін сайлаймыз деп сол кісі осы жақта мамасы ма, тәтесі ма тұрады екен, сол кісі арқылы сол жасаймыз деп жатыр екен. Президенттің әкесі Кемел Тоқаев осы ауылда туып, 5-ші сыныпқа дейін оқыған екен. Оның аты берілген мына көше ауылдағы ең көрікті жердің бірі. Мұнда көше шамдарына дейін орнатылған, ал өзге жерлердің сұрқы мынау. Әкімшілік пен мектеп, ауылдық емхана орналасқан орталық көшенің бойындағы жөндеу бірден көзге түседі. Аулалар жаңадан қоршалып, үйінділер күрелген. Ауыл әкімінің сөзінше, мұны халықтың өзі жасап жатыр. Кезіген, былайша айтқанда, саналы азамат қонақ келсе алыстан құрметті қонағы келсе былайша айтқанда жан жағын әдемілеп етек жеңін жинап таза болып күтуге тырысады. Енді жылдағыдан басқаша тазалық болып жатса тұрғындардың көзқарасы тұрғындардың бұл жерлесі деген құрметі деп бағалаймын мен. Кәлпі ауылы Алматы облысы Қаратал ауданына қарасты Жолбарыс Батыр ауылдық округінің орталығы. 2000-ға жуық тұрғыны бар. Негізгі кәсібі диқаншылық. Былтыр аудан бойынша 1100 гектар жерге қант қызылшасы егілсе, соның 800 гектары Кәлпі ауылына тиесілі. Нұртай Лаханұлы, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.